Ризван Гөлханым болса, ортаға шақырайық. Акимбаева Күнсолу Аймуканбетовна. Ортаға қарай өткір жеріңіздер, рұқсат болса. Күнсолу ханым, шын жүректен құттықтаймыз. Келенбаева Ардақ Серікбаевна. Семей қаласының тұрғын инспекциясы бөлімінің мәліметінше 2023 жылы жалпы саны 211 пәтер берілді. Семей қаласының оң жағалау бөлігінде бекітілген бас жоспарға сәйкес Қарағайлы тұрғын ауданын егжей-тегжейлі жоспарлау жобасы әзірленді. Біріншіден өздеріңізді мынау алда келе жатқан Наурыз мерекесімен құттықтағым келіп отыр. Наурыз енді жылдың бастауы ғой. Осы жылдың бастауы сіздерге бір жақсы хабармен келіп жатыр. Сол хабарларыңыз ұзағынан болсын. Барлығымызға мына жаңа жылымызда тек қана жақсылық, амандық тілеймін. Енді өздеріңіз білетіңіздей, біз осыда 2023 жылы 211 кілттің тапсырған болатынымыз. Қазіргі кезде бүгін міне 77 кілттің сіздер иегері болып отырсыздар. Сондықтан да мына жаңа үйлеріңіз құтты болсын. Баспаналарыңызға тек қана амандық, саулық, жақсылық тілеймін. Шағын ауданда Назарбаев зияткерлік мектебі 320 орындық балабақша, 5600 орындық арена мәдени спорттық кешені орналасқан. Пәтер табыс етілу барысында қала тұрғындары қуаныштарымен бөліскен болатын. Ақжаулық таққан әжелер шашу шашып өтіп жатқан рәсімнің сәнін кіргізді. Қазір кезде оның ішінде 22 көп балалы отбасы қалғандары енді жетім балалар және де инвалид балалар осы топтарға пәтерлерді беріп жатырмыз. Енді жылдың аяғына шейін тағы да бізде осындай программалар бар. Ары қарай осы жұмысты жалғастыратын боламыз. Қанша үй салып жатыр бұл негізінен осы Қарағайлы ауданында ғой салынған? Қарағайлы ауданында бізде мына мемлекеттік бағдарлама бойынша 22 үй салынып жатыр. Ол енді басқа программаларға берілетін болады. Бұны біз мына жалдамалы пәтер дейді ғой. Оны біз біздің мердігер ұйымдардан сатып алдық. Сапасын қалай тексеріп жатырсыз? Сапасы өздеріңіз көріп отырғандай өте жақсы. Сапасына бізде мініміз жоқ. Егер де қандай да бір бізге мін болатын болса, мердігер ұйым, өздеріңіз білесіздер, бұл мердігер ұйымды олар әр уақытта осы жерде бұзылған бір нәрсе болса жасап беруге дайын. Қуанышты күн, наурыз айы келіп жатыр. Бүкіл халықты құттықтаймын наурызымызбен. Құтты болсын, берекелі жыл болсын, ынтымағымыз тарамасын, Қазақстанымыздың биіктен, тұғырықтан ғана көрейік, өсіп келе жатқан ұрпақтар аман болып, солар осы Қазақстанның қызығын ғана көрсін. Ал бүгінгі қуанышымызда шек жоқ, кішкене қысылып тұрсам да, тілегімді айтып жатырмын. Шешем 2006-тан бері осы кезекте тұрды. Міне 2024-те биыл бұйырып алып жатырмыз. Рахмет әкімге осыны беріп жатқан үй өте ұнады, ойымыздан шықты. Сондықтан бүкіл Қазақстанға жақсылық тілеймін. Баспана иелерін осындай айтулы күнмен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге мықты денсаулық, шаңырақтарыңызға бақ пен береке тілейміз. Жаңа қоныс құтты әрі жайлы болып, іші балаларының күміс күлкісіне толсын. Жақсылықтың жаршысы, жаңа жылдың бастауы, наурыз баршаңызға, отбасыларыңызға ырыс пен несібе әкелсін.